Зенченко және Ка командиттік серіктестігінің сүт фермасы күн сайын Астана қаласына 22 тонна сүт өнімдерін жеткізуде. Аталмыш кәсіпорын бұл межені одан әрі ұлғайту мақсатында өткен жылы облыс орталығындағы бір сүт өндіріс зауыты іске қосқан. Бас қаланың тұтынушыларын сүт өнімдерімен қамтамасыз етіп отырған сүт өңдеу кешенінің жұмысымен тілшіміз танысты. Зенченко ИК командиттік серіктестігінің сүт өңдеу зауыты тәулігіне 42 тонна сүт өнімдерін өндіруге қауқарлы. Дайын өнімді серіктестік облыс аумағы мен Астана қаласына жеткізуде. Сүт өңдеу фермасының Елордамен байланыс орнатып, дайын өнімді тасымалдап жүргеніне 6 жылдан асыпты. Экспорт көлемін ұлғайту Новоникольск ауылындағы сүтті сиырлардың басын көбейтуге тікелей байланысты. Солтүстік Қазақстан облысынан бөлек әзірге Астанамен ғана әріптестік байланыс орнаттық. Елордалық тұрғындар арасында біздің сүт өнімдерімізге деген сұраныс жоғары. Еліміздің басқа да қалаларына шығуды жоспарлап отырмыз. Осы уақыт ішінде өңірдегі іргелі кәсіпорынның өнімдері елордалықтардың үлкен сұранысына ие. Сондықтан да серіктестік өнім көлемін арттырудан бөлек сапа жағына да баса мән беруде. Алғашқыда елордағы сүт өнімдерін жеткізуді Шапағат базарынан бастадық. Ол кездері аптасына бір рет 500 литрдей сүт тасымалдаумен шектелетін едік. Ал қазір өнім көлемін әлдеқайда арттырдық. Астанада біздің сүт өнімімізді саудалайтын арнайы өкілдеріміз бар. Олар қаланың 600 сауда орнына сүт өнімдерін жеткізеді. Өндірісте осы күні 14 қызметкер ауысыммен жұмыс жасауда. Биыл дайын өнімді елордаға жеткізетін тағы 2 жаңа жүк көлігі де сатып алыныпты. Тәулік бойы үздіксіз тынбай еңбектенетін кәсіпорын қызметкерлері бас қала тұтынушыларын сүт өнімдерімен қамтитын еліміздегі жетекші сүт зауыттарының бірі. Бақыт Садуақасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.